Биыл кеңес әскерінің Ауғанстан аумағынан шығарылғанына 31 жыл. Осы орайда Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің әскери тарихи музейінде олар әскери борышын өтеді атты көрме ашылды. Экспозицияға Ауғанстандағы шайқаста құрбан болған және от кешкен майданда аман қалған қазақстандық жауынгерлердің фотосуреттері, хаттары, куәліктері, жеке заттары қойылған. Необходимо. Аталмыш шара кез келген жауынгердің туыстары мен жақындарының соғыстағы интернационалистердің экспонаттарын ұсынуға үлкен мүмкіндік беріп отыр. Жауынгерлерді еске алу шараларын жаңғыртып, жастарды осы бағытта тәрбиелеу қажет. Сондықтан біз жауынгер интернационалистердің осы мұражайда лайықты орын алғанын қалаймыз. Көрме барысында Ауған соғысында 3 жыл бойы қызмет етіп, талай жаралы жауынгерлерге дәрігерлік қызмет көрсеткен Рауза Ережебованың жеке заттары, фотосуреттері, медальдері, куәліктері мен грамоталары, сондай-ақ Ауған кителі еліміздің әскери тарихи музейіне салтанатты түрде тапсырылды. Жауынгер интернационалистерінде суреттері мен өмірбаяндары көрсетіліп отыр. Мысалы, жақында ғана біздің сол Ауғанстанда болғанда Ауғанстанға 2 рет барған, 1 рет өзі бұйрықпен барған, 2 рет өзі сұранып барған Рауза Ташмұқанова дүниеден өтіп кетті. Осы жақында ғана. Соған арнап, сол Рауза майдандас құрбымызға арнап, осы музейдің бір бұрышынан, аясынан бұрыш ұйымдастырдық бүгін. Современник халықтық жастар театрының труппасы «Жестокий урок» атты жаңа қойылымның тұсауын кесті. Биылғы жылдың алғашқы премьерасы «Намацити Холл» театрында сахналанды. Психологиялық драма жанрындағы пьесаның авторы орыс драматургы Валентин Красногоров. Мы надеемся, что через... Бұл психологиялық эксперимент, яғни бір жағдайда екі түрлі адамның әрекеті көрсетіледі. Біз осы қойылымдағы тәжірибе арқылы адамдар өздерін сырттай байқайды деген ойдамыз. Өмірде ең бастысы не нәрсе деп ойлайсыз? Сол әрине мейірімділік пен қамқорлық. Адамдар бір-біріне көмектесе білулері қажет. Зұлымдықпен емес, керісінше мейіріммен және қамқорлықпен. Өнері жұмыс спектакльге 2 ай бойы дайындалған. Осылайша артистер 90 минуттық қойылымда көрерменге зұлымдық жасаудың зардабын көрсетуге тырысады. Айта кетейік, театрдың ең жас актері небәрі 14 жаста. Мен Михаилдың рөлін ойнаймын. Кейіпкерім эмоцияға берілгіш әрі сезімтал болып келеді. Жалпы бүгін мен сахнаға алғаш рет шығамын. Жасым 14-те. Аздап қобалжу бар. Дегенмен бәрі ойдағыдай болады деген үміттемін. Спектакльде адамдардың қатыгездігі көрсетіледі. Бірақ олар мұны байқамайды. Қойылым эмоцияларға толы болады. Елордада вокалды ансамбльдер арасында хор ұжымдарының Астана Арай атты байқау өтті. Дәстүрге айналған өнер сайысына бұл жолы 13 хор ұжымы қатысып, өз туындыларын ұсынды. Конкурс Нұрсұлтан қаласында осымен 8-ші рет ұйымдастырылып отыр. Байқау шарттарының бірі орындалатын туындылардың арасында қазақстандық композиторлардың шығармалары болуы тиіс. Ал хор ұжымдарының орындаушылық шеберлігін Қазақ ұлттық өнер университеті вокалдық және хормен дирижерлау кафедрасының оқытушылары Ару Түлегенова, Салтанат Уәлиева және халықаралық байқаулардың лауреаты, Италияның Россини атындағы консерваториясының музыка магистрі Батыржан Смақов сынды өнер майталмандары бағалады. Замечателен этот фестиваль тем, что... Фестиваль балалар шығармашылығын дамытуға арналған. Бүгін өнерлі хор ұжымдары бақ сынайтын болады. Жалпы байқауға кез келген хор ұжымының қатысуына мүмкіндігі бар. Аталмыш байқау жас әрі талантты ағайынды композиторлар Серікжан Әбдінұров пен Әлібек Әбдінұровтың қолдауымен Нұрсұлтан қаласында осымен 8-ші рет өткізіліп отыр. Конкурс талаптарына келетін болса, қатысушыларға қойылған шарттар қарапайым. Ең бастысы хор ұжымы болу және міндетті түрде қазақстандық композиторлардың шығармасын орындау. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 21 ақпан күні Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында в главной роли спектаклі өтеді. 22 ақпан күні Станиславский атындағы мемлекеттік орыс драма театрының труппасы Достоевский FM Хроники Мардасова қойылымын ұсынады. 23 ақпан күні Қазақстан орталық концерт залында Себастьян Завадскийдің концерті өтеді.